Ал Маңғыстау облысында сергек камералары іске қосылды. Бірінші шілдеден бастап, Ақтау қаласы мен Мұнайлы ауданында 1138 бейне бақылау құралы тесттік режимде жұмыс істеп тұр. Оның 638-і Ақтауда, қалғаны Мұнайлыда орнатылған. Мемлекеттік жеке серіктестік негізінде жүзеге асқан жоба құны 6 миллиард 609 миллион теңгені құрайды. Әдеттегідей жүргізушінің ереже бұзғаны туралы ақпарат бірден процессингтік орталыққа келіп түседі. Мұнда әр бейне жазба 30 күн сақталады. Айта кетсек, әзірге ешқандай статистикалық мәлімет жоқ. Жолдағы тәртіпсіздіктер туралы алғашқы деректер бір аптадан соң бұқаралық ақпарат құралдарында ресми жарияланады. Жол жүрісі жылдамдығын асыруы, қарсы бағытқа шығуы, бағдаршамның тыйым салынған түсіне өту, яғни қызыл сигналын өту, және үздіксіз ақ жолақты кесіп өтпеу бойынша. Құқық бұзушының телефон нөмеріне смс арқылы хабарламай барады. Азамат ол жерде 7 күннің ішінде 50% мөлшерде айыппұлын төлей алады, немесе бір айдың ішінде ерікті түрде төлей алады. Төлемейтін жағдайда болатын болса, бір айдан кейін аталған нұсқама жеке сот орындаушылардың өндірісіне түседі.